Еліміздегі кен орындарының қорлары сарқыла бастады. Жаңадан ашылып жатқан кеніштер жоқ. Себебі бұл салаға инвесторлар келмейді. Ал мемлекет тарапынан барлауға бөлінетін қаржы көлемі тым аз. Мысалы, Австралия мен Канадада бір шаршы шақырымға тиісінше 167 және 203 доллар жұмсалатын болса, Қазақстанда осы көлемдегі жерді зерттеуге небәрі 7 доллар бөлінеді. Сондықтан жер қойнауын игеру үшін инвестиция көздерін тартқан дұрыс. Бүгін мәжілісте жер қойнауын пайдалану туралы кодекске енгізілетін өзгерістерді талқылаған мамандар осылай дейді. Қолданыстағы кодексте барлау құқығына ие болу үшін конкурсқа қатысып, келісімшарт жасасуға 18 ай уақыт қажет болса, жаңа заңнама бойынша лицензия алу 15 күннің ішінде шешіледі. Сонымен қатар геологиялық зерттеуге жеке кәсіпорындар да қосылады. Жер қойнауы пайдаланушының жеке меншігінде болады. Кейін қайта барлау жүргізе ме немесе сата ма өзі біледі. Жаңа заңнама жер қойнауын игерудегі инвестициялық ахуалды жақсартып қана қоймай, минералдық шикізат базасының нығаюына да септігін тигізеді дейді сарапшылар. Қолданыстағы заңнама бойынша өте көп сараптаманы ұсыну керек. Мына қазіргі өзгерістер тек қана екі түрін қалдырып отыр сараптаманың. Ол бірінші экологиялық, екінші өнеркәсіп қауіпсіздік сараптама. Осы екі сараптама болса, әр жағында оған лицензия берілетін болады. Уран енді біздің стратегиялық шикізат деп есептеледі, оны жақсы білесіз. Бұл жерде барлауға жұмысты лицензия арқылы жүргізетті, ал өндіруге уранды өндіру үшін міндетті түрде контрактқа өтіру керек болады. Содан кейін контракты меншігінде 51%-дан кем емес мемлекеттік үлес болу керек.